Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі біздің тақырып: мұхитаралды көреміз. Увидим океанариум. Жаңа сөздер, новые слова. Мұхитарал, мұхитарал, балық, балық, тасбақа, тасбақа, көреміз, видим, увидим, енді, теперь, кірпі балық, рыба еж. Балалар, қайталаймыз: мұхитарал, балық, тасбақа, кірпі балық, көреміз, енді. Жаңа сөздерді сөздік дәптерлеріңе жазып қойыңдар, сөздерді жаттап алыңдар. Тыңдалым және оқылым. Балық, тасбақа, тасбақа, мұхитарал, океанариум. Тыңдаймыз, балалар. Маған, мы это выражение проходили, переводится как, ребята? Совершенно верно. Мне. Маған мұхитарал ұнайды. Ұнайды. Нравится. Мы это слово тоже с вами проходили. Мұхитаралда балық көп, көп. Много. Мынау үлкен тасбақа. Енді балық көреміз. Балалар, мәтін өте жеңіл. Текст очень легкий. Мәтінді оқимыз және түсінеміз. Читаем и читаем на понимание. Келесі тапсырма, балалар. Оқылым. Диалогты оқы. Әке мен бала. Отец и сын. Әке, енді мұхитаралға барамыз ба? Енді, теперь. Жарайды, балам, барамыз. Ребята, слово «жарайды», помните, на прошлом уроке мы с вами его изучали? Соглашение, хорошо или же ладно. Әке, мынау не? Бұл тасбақа. Әке, мынау қандай үлкен балық? Иә, балам, енді кірпі балықты көреміз. Балалар, диалогты оқып шығыңдар. Прочитайте диалог. Постарайтесь понять. Әке, енді мұхитаралға барамыз ба? Отец, теперь мы сходим в океанариум? Хорошо, жарайды, балам, барамыз, пойдем, сходим. Әке, мынау не? Что это? Бұл тасбақа. Это черепаха. Әке, мынау қандай үлкен балық? Отец, какая же это большая рыба? Иә, балам. Енді кірпі балықты көреміз. Теперь мы с тобой увидим рыбу еж. Балалар, диалогты оқып шығыңдар. Келесі тапсырма. Жазылым. Дәптерлеріңді ашып, бүгінгі күнді жазып қойыңдар. Балалар, дәптерлеріңді ашыңдар. Бүгінгі күнді жазып қойыңдар. Екінші тапсырма. Қате жазылған сөйлемдерді дұрыс құрастырып жаз. Қате, ошибка. Қате жазылған, написано с ошибкой. Дұрыс, правильно. Дұрыс құрастырып жаз, напиши правильно. Ребята, данные предложения неправильно составленные. Вы должны составить правильно и записать. Мысалы, например, күні ертең демалыс. День завтра выходной. Как мы правильно составим предложение? Завтра выходной день. Правильно. Ертең демалыс күні. Мен қыдырамын демалыста. Ну-ка вспомните, как правильно составляется предложение в казахском языке? Где стоит у нас действие? Где стоит у нас сказуемое? Совершенно верно. Дұрыс, балалар, дұрыс. Действие, іс-қимыл в казахском языке всегда стоит в конце предложения. Жақсы, балалар. Мұхитаралға барамын ертең әкеммен, анаммен. Но это предложение уже сложности вам не представит. Ұнай Мұхитарал саған ма? Вопросительное предложение. Сұраулы сөйлем. Частица вопросительная стоит правильно на своем месте. И теперь действие сказуемое нужно поставить правильно. Көреміз. Үлкен мұхитаралда балық. Здесь нужно будет поставить сказуемое действие на свое место. Жақсы, балалар, енді тексерейік. Тексерейік, проверим. Балалар, бір қайталап оқып, тексеріп шығыңдар. Ребята, все ли у вас так получилось? Проверьте себя, тексеріңдер. Жақсы, келесі тапсырма айтылым, говорение. Балалар, ауызша жұмыс, устная работа. Сендер мұхитаралда нені көресіңдер? Что вы видите в океанариуме? Суретті пайдаланып айтыңдар. Используйте рисунки и расскажите. Мысал, үлгі, да, пример. Біз мұхитаралда перечисляете. Это новые слова, которые мы с вами сегодня учили. У вас получится три предложения. Іске сәт. Удачи, ребята. Жазылым. Письменная работа. Суретке қарап, сөйлемді толықтырып жаз. Дополни, толықтырып жаз. Бұл не, балалар? Жақсы. Мен мұхитаралға кіммен, с кем? К слову прибавляется окончание мен. В переводе на русский язык это предлог «с». Вспомните, ребята, мы проходили эту тему. Мұхитаралда, рыба, рыба-еж, черепаха, бар. У вас должно получиться бір, екі, үш сөйлем. Жақсы, балалар, келесі тапсырма. Тапсырма. Мұқият тыңдаймыз. Слушаем внимательно задание. Суретке қара, сөйлемді аяқтап жаз. Посмотри на рисунки и закончи предложение. Думанда что есть, ребята? Думанда акванариум есть. Мен ертең, я завтра. С кем? Куда пойду? Хорошо. Мұхитаралда что есть, ребята? Что есть? Не бар. Угу. Қандай удивительное восклицание, да? Удивление, восклицание. Мы такое предложение уже проходили. Какая большая черепаха! Қара, смотри! Это рыба-еж. Мне В думане понравилось. Вот такие предложения, ребята, у вас должны получиться. Я так думаю, что у вас все получится. Вы все умницы. Если задание понятно, то приступаем к выполнению. Тапсырма түсінікті болса, тапсырманы орындаймыз. Сау болыңдар, балалар.